14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Бағдарламамыздың бүгінгі санынан көретіндеріңіз. Жақсы есім таңдай білесіз бе? Пияздың шипасын білесіз бе? Ол қандай ауруларға пайдалы? Қағаз майлықтардың көмегімен дастарханды сәндеу. Қалып қойған қиынды маталардан құрақ жастықша тігу. Зере. Қазақтың төл есімі. Көбіне қыз балаларға қойылады. Көне түркі тілінде іші қос дегенді білдіреді. Ұзын келген сәукелемен бірге киілетін бас киімді және де кіреукеннің кеуде мен арқа жақтарын темір не болат тақташалар қосылып өрілген сауытты осылай атайтын болған. Сәукеледей әдемі сұңғалық болып өссін деген ниетпен қойылатын есім. Қазақтың бір туар ақыны Абай Құнанбайұлының әжесінің есімі де Зере болған. Мансұр араб сөзінен шыққан, жеңімпаз мерейі үстем деген мағынаны береді. Мансұр ел ішінде сирек кездесетін есімдер қатарына жатады. Фариза, парсының фирузе, яғни бирюза, көгілдір асылтас сөзімен түркіндес есім. Осы асылтас әлемнің бір қатар елдерінде кездеседі, алайда ең жақсысы Иран жеріндегі Нишапур фирузесі болып табылады. Фариза халық арасында кең таралған есімдердің бірі. Бұл есімді емденген жандардың арасында Қазақтың аяулы ақыны Фариза Оңғарсынова да бар. Пиязды кейбір елді мекендердің диалектіне байланысты сарымсақ деп те атайды. Күнделікті ас әзірлеу барысында пиязды қолданбайтын әйел кемде кем. Көзден жас ағызатын бұл зат тағамның дәмін кіргізумен қатар емдік қасиеті де бар екенін көпшілік біле бермейді. Пияз түрлі дәрумендерге бай. Онда минералды тұз, органикалық қышқыл, зиянды микробтарға қарсы төтеп беретін көзді ашытатын ұшпалы фитонцид деген зат бар. Ол ауадағы ауру тарататын микробактерияларды жояды. Пияздың күнделікті ішіп жейтін тамағымыздың ажырамас бөлігіне айналғаны қашан? Алланың жаратқан осы бір нығметінің өзге де пайдасы ұшан теңіз екенін көпшілік біле бермейді. Мәселен, басыңыз ауырып, балтырыңыз сыздаса, дәстүрлі түрде дәрі-дәрмекке жүгінбес бұрын үй жағдайында емделудің жолын қарастырып көріңіз. Егер шашыңыз түсе бастаса, біз бүгін тілге тиек еткен пияздың біреуін майдалап турап, басыңызға жағып, әрі матамен шамалы уақытқа таңып қойсаңыз, сырқатыңызға шипа табасыз. Пияздың өзге де пайдалары. Пияздың балмен араластырылған суы тамақтың ауруына жақсы көмектеседі. Ол үшін қоспаны күніне 2-3 рет ішіп отыру керек. Жарақат алған жағдайда пияз сол жерді залалсыздандырушы ретінде қолданылады. Әсіресе суды жақсы тазалайды. Ыдыстағы суға оның бір түйірін салып жіберсе, судың жаман дәмін алады. Тұмауратып, жөтеліп жүрген кезде пияздың сөлі қақырықтың кетуіне де көмектеседі. Пияз қанның құрамындағы қантты азайтады. Қант диабетімен ауыратындарға осы азық түрінен әзірленген сорпалы тамақ пайдалы. Бүйрегінде тасы бар сырқаттарға пияздың бір ас қасық сөлін күніне 2-3 рет ішкен пайдалы. Езілген пиязды сүтке қосып, дәкеге орап, аяқтың мүйізденіп кеткен жеріне басса, қатқан теріні нәрлендіріп жұмсартады. Іріңдеген жараға және сүген жерге басуға да болады. Апельсин мен лимонға қарағанда пияздың құрамында аскорбин қышқылы көбірек. Қазіргі таңда жер жүзінде пияздың 400-ден аса түрі белгілі. Бұл азықты жылдың кез келген маусымында пайдалануға болады. Пайдалы екен деп шамадан тыс қолдануға да болмайды. Пайда бар жерде, кесел де барын ұмытпаңыз. Егер сізде ас қорыту жолының қабынуы немесе жарасы болса, немесе жүйке қозуына бейім болсаңыз, пиязды көп пайдалану сізге кері әсер етуі мүмкін. Себебі домалақ басты пияз асқазанның шырыштық қабатын және ішекті тітіркендіреді. Сонымен қатар, калий жүйке жүйесінің қозуына, жүрек қағысының бұзылуына себепші болады. Қонақ қарсалатын әйел адам дастархан дайындауда әрбір ұсақ сүйекке үлкен мән береді. Жайылған дастарханның біріншіден отанасының қандай екенін білдірсе, екіншіден қонаққа көрсетілген құрмет пен ілтипат. Әсемдіктің көзі қарапайымдылықта.
Біз бүгін мынадай түрлі түсті қағаз майлықтармен дастарханды безендірудің үлгілерін көрсетеміз. Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер, сіздермен бүгін артық қалған керек емес маталардан құрақ жастықша тігеміз. Ол үшін бізге екі түрлі матадан, 30 бізде қазір бары 32 сантиметр, бірдей қылып 4 бізге квадрат керек. Түсті екі квадратты кесіп алдықта, енді бұл екілікті мына екінші түске қоямызды. Неге бізде төрт квадрат пайда болды. Оның бір түсін астына қоямызды, беттестіріп. Екінші түсті беттестіріп, үстіне қойып шығамыз. Содан кейін бізге мата велюр болғандықтан ол жылжып кететіндіктен біз оны қадап қозғалмас үшін, жылжып кетпес үшін біз қадап-қадап аламыз. Ал екінші матаны тек сары жағынан, қара жағынан емес, сары жағынан қадаймыз. Содан кейін бір келкі қылып, бірде ара қашықта сызып шығамыз. 32-ні біз 4-ке бөлгенде жұпсан болу керек. 8, 16, 24 деп белгілеп аламызды. Одан кейін бұл белгілеулерімізді біз қосып шығамыз. Менде бұл бұрын белгіленген. Сіздерде де осында квадрат шығу керек. Мұнда 4 шаршы, мұна жақта 4 шаршы. Осылай қонырды да сізіп шығамыз. Енді осы сызықтар бойынша біз тігістер жүргізіп шығамыз. Тігісті бекітіп алып, мұна жергеден аяғына дейін жүргізіп бекітеміз. 3 сызықты, бұлай көлденен 3 сызықты бектігі бойынша сызып квадрат дайындап аламыз. Және артылған матадан бізде мынандай қиындылар бар. Бұл қиындыда 9-да 9 сантиметр болу керек. Бізде 9 сантиметр лента дайындалған. Бұдан 9 сантиметрден белгілеп аламыз да 18.
Міне 27 және 9. Бізде мені мынандай квадраттар, 9 да 9 сантиметрді квадраттар дайын. Және мені қалған матадан бізге қалағанымызша қанша шығады шетіне рамка. Бұл үшін бізге мына жерде тігіске қосымшасынан бірге 6 сантиметр болса бізге жеткілікті. Артық болса естен кетпей тағы біреу жасап. Мінекей жаңа енді сызып алған сызықтарымыз бойынша тігіс жүргізіп шығамыз. Ол үшін бірінші бекітіп жүргіземіз. Бізде велюр бірім итеріп созылып келмегендіктен тартып отырып тігу керек. Шеткі жақтарына біз мына квадрат бізге жарамайды, сондықтан квадратты үш бұрыш қып ортасынан бұлай кесіп аламыз. Кескен үш бұрышымызды бұлайынан шет жағына қоямыз. Сонымен тігісімізді мына қиылысу қиып жеткізбей қиған жерімізге инені қадап аламыз. Қадап алғаннан кейін мына бірінші кескен қабатымызды ұстап алып, міне айналдырып қиылысқан бұрышына келіп тоқтаған кезде инені қадап аламыз да латкадан шығармай көрпені бұрайынан бұрамыз. Міне осымен біздің жастықшаның бір жағы дайын. Қазір екінші жағын дәл осылай қайталаймыз. Тек астын көк түс қылып, бетін қоңыр қыламыз. Сонымен жаңа екінші жағын басқа түспен қайталап тігіп шығамыз. Дәл сол процесті қайталап бірме-бір. Тек басқа түсте болады. Мінекей біз жастықшаның екі жағында тігіп бітірдік. Енді бізде мына тігістердің қиылыстары, мынандай тұстарында ашық жерлер қалып қояды. Оны біз таспен немесе гүлдермен тігіп жауып қойсақ та болады. Біздің жағдайда тастар бар. Қазір соны тігістерді біз жауып қоямыз. Міне осымен біз жастықшаның тастарын тігіп, қолмен тігіп бітірдік. Енді екеуін беттестіріп, бір-біріне шет-шетін жауып шығуымыз керек. Біз жастықшаға кішкене ғана тесік қалдырып аудару үшін төрт жағын тігіп шықтық. Енді аудару керек. Мінекей жастығымызды тігіп бітірдік. Жастығымыз енді қолдануға дайын. Мінекей құрметті көрермендер, көріп отырғандарыңыздай жастықшамыз дайын болды. Қажетсіз қиынды маталардың көмегімен осындай әдемі құрақ жастық тіктік. Сіздердің де мұндай жастықша тіге алатындарыңызға сенімдіміз. Тек уақыт бөлсеңіздер жеткілікті. Қадірлі көрермендер, бүгінге осы, сіздерге аз да болса пайдалы кеңестер бере алдық деген ойдамыз. Келесі бағдарламада жүздескенше.